Өзгезе ақпаратта жүнде. Жемқорлыққа қарсы қызмет қазақстандықтарда мемлекетті қызметкерлерді жаңа жылмен құттықтамауға шақырат. Қарапайым бір қорап кәмпит немесе тортты сыйлау қомақты айыппұлға әкелуі мүмкін. Ұлттық қауіпсіздік комитеті жаңа жылдық мерекелер алдында алаяқтардың көбейгенін ескертеді. Қостанай облыстық сотының апелляциялық коллегиясы Рудныйда автокөлік астына түсіп қаза болған қыздың ісі бойынша жәбірленушілердің арызын қарады. Естеріңізге салар болсақ, 14 тамыз күні Парковая Гагарина көшелерінің қиылысында жол өткелінде 39 жасар Виталий Хан ақ түсті Kia Rio автокөлігін жүргізіп келе жатып, 9 жасар мектеп оқушысы Настя Ширагинаны соғып кетті. Жол апаты оқиғасының нәтижесінде жәбір шегуші жедел жәрдем көлігі келгенше қаза тапты. Настямен бірге жолдан жапа шеккен тағы бір бала өтіп бара жатқан. Кінәлі оқиға орнынан кетіп қалған. Екі күннен кейін полиция қызметкерлері оны қала сыртындағы саяжай қоғамдастықтарының бірінің аумағынан тауып алып құрықтады. Қазан айында Рудныйлық сот адам өліміне алып келген азаматты қауіпсіздігі төмен қылмыстық атқару жүйесіне 2 жылға бас бостандығынан айырды. Ол сонымен қатар 3 жыл автокөлік куәлігін ала алмайды. Жапа шегуші қыздың анасы Елена Гутовскаяның айтуынша, облыстық сотта олардың апелляциялық арызы қаралған соң үкім өзгеріссіз қалды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет қазақстандықтар да мемлекеттік қызметкерлерді жаңа жылмен құттықтамауға шақырады. Бұл үшін айыппұл да алынады. Конфета қорабы және мемлекеттік қызметкерге сыйланған 2 торт үшін бірнеше азаматтарға үлкен айыппұлдар салынды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы өкілеттіктегілердің айтуынша, Петропавл тұрғыны мемлекеттік кірістер департаментіндегі маманға конфета қорабын сатып алған үшін 481 мың теңге айыппұл алды. Сонымен қатар солтүстік қазақстан облысында қазақстандық азамат статистика департаментінің мамандарына 3000 теңгеден тұратын 2-4 сыйлаған. Заң бойынша, егер сыйақы құны 2 айлық есептік көрсеткіш, яғни 4810 теңгеден асса, сыйлық берушіні қылмыстық жауапкершілікке тартуы мүмкін. Кінәсін толықтай мойындау және әкімшілік өндірісті қысқартылған түрде жүргізілгені үшін ер адам 500000 теңге айыппұлмен құтылды. Ал сыйлық алу және беру фактісінің куәгері болған азаматтарда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет мамандары агенттік орталығына күні бойы жұмыс істейтін 14-24 номеріне хабарласуларын сұрайды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті Қазақстан аумағында мессенджерлер және электронды пошталарға мерекелік хабарлама жазып, сауалнамадан өтуге шақырып, ол біткен соң төлем немесе бонус үшін комиссия беру керектігін айтатын ғаламтор алаяқтарының пайда болғаны хабарлайды. Зиянкестердің хабарламалары сіздің банктік есебіңіздің жабылуымен, қорқытуымен қатар үлкен табыс табасыз деп сендіруі де мүмкін. Сонымен қатар қамқорлық ұйымдары тұлғалары атынан дүлей апат болды деп жанашырлық жәрдем етуді сұрайтындар да бар. Мамандар ойын, көңіл көтеру және таныс емес ғаламтор ресурстарына кірмеу, жаңалықтары бар сілтемелерге баспауға кеңес береді. Көп жағдайда олар құрылғыны вирустармен толтырып тастайды. СМС хабарламалар және құпия сөздер келетін телефон қауіпсіздігіне де қарау керек. Күтпеген тақырыпқа келген шұғыл бір нәрсе жасауды сұрайтын кез келген хатты зиянды хабарлама деп есептеуге болады. Қостанай облысында 40-тан астап үздік спортшыны облыс әкімі марапаттады. Марапатталғандардың арасында дзюдошылар, боксшылар, жеңіл атлеттер, шаңғышылар мен оның жаттықтырушылары бар. Қостанайды шын жүректен құттықтаймыз. Биылғы жылы Қостанай облысының үздік бапкерлері мен спортшыларын марапаттау салтанатты іс-шарасы Қостанай спорттық көңіл көтеру кешенінде өтті. Аталмыш орында ине шанша жер болмады деуге болады. Танымал спортшыларға енді бастап жатқандар көрермен болуға келді. 2018 жыл қостанайлық спортшылар үшін жұлдызды жыл болды. Оңтүстік Кореядағы 23-ші қысқы ойындарда біздің облыстың намысын қорғағандар көп болды. Кейін паралимпиялық ойындар өтті. Калядин 27 жылда алғашқы рет алтын медаль ұтып алды. Ол қиын жағдайға түсіп қалса да батылдығы мен жеңіске деген талпынысының арқасында біздің облысты ғана емес түгел елімізді танытты, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. По шорт-треку Пухало Виталий, по лыжным гонкам Денис Кузин, по конькобежному спорту участвовали. Потом прошли паралимпийские игры, где Калядин Александр завоевал впервые за 27 лет первую золотую медаль для нашей страны. Вы знаете, какую он трудную ситуацию в жизни попал. Но после этого, благодаря своему мужеству, воле к победе, он действительно прославил не только Костанайскую область, но и страну в целом. Жыл соңында болатын бұл мереке дәстүрлі болып кеткен. Бұл жерде жыл қорытындысын шығарып, спорттық жетістіктер үшін спортшылар мен бапкерлерді марапаттайды. Айбек Балдидинов марапатталғандардың арасында бар. Ол палиатлон бойынша әлем чемпионатының абсолютті чемпионы және қола жүлдегері. Жаттығу үрдісінде бағдарлама құрауда қиыншылықтар болды, бірақ бапкерлердің арқасында барлығын бақылап отырып, жеңіске жетудің реті келді. Қиыншылығы бұл үш түрлі спорт түрі: ату және шаңғыда шыдамдылық керек, және кеудені жерден көтеру бұл күш өте қиын, дейді палиатлон бойынша әлем чемпионы Айбек Байгелдинов. Себя как бы
где-то что-то контролировали, и получилось выиграть, удалось. Сложность этого вида, то, что это три разных вида спорта. Допустим, пулевая стрельба, где требуется спокойствие, и лыжные гонки, там, ну, требуется выносливость, и, а также подтягивание, это уже силовая выносливость. И объединить эти три вида, это вот немного сложновато. Жалпы айтар болсақ, мүсіншілерді мақтау қағаздарын және ақшалай сияқыларды бүгін 20 спортшы алды. Сонымен қатар танымал қостанайлық спортшылардың барлық бапкерлері облыс әкімі атынан құрмет грамоталарын алды. Жітіқара ауданында жастардың алтын кітабы 5 жаңа есіммен толықты. Марапатталғандардың арасында өздерінің туған жерлерін дамытуға үлес қосқан спортшылар, студент жастар мен қоғам өкілдері бар. Салтанатты шарада біздің түсіру тобымызда болған еді. Бүгін бұл залда Жітіқара ауданының алтын жастары жиналды. Бұл білім, спорт, өнер салаларында өздерін жақсы көрсеткен ғылыми және қоғамдық өмірге белсенді қатысқан, студенттік өзін-өзі басқару саласында белсенді жұмыс істеген жандар. Қостанай облысында алтын жастардың кітабы жасалды. Онда ең белсенді, ең талантты жастардың аттары жазылған және біздің ауданнан ол кітапты 6 адам аты бар. Бүгін біздің ауданның алтын адам кітабына енгізілетін 5 номинатты марапаттаймыз, деді Жітіқара ауданының әкімі Абай Ибраев. Алтын адам, алтын жастар кітабына алғашқы есімдер 2008 жылы енгізілген. Сол кезден баста бұл жыл сайын ауданда, облыста, республикалық деңгейде есімдері аталып жүрген жас жітіқаралықтармен толықтырылды. Барлығы бұнда 54 адам. Бұл жолы мерекелік шарада алтын жастардың кітабының қатысушыларына сертификаттарды аудан әкімі Абай Ибраев табыстады. Жастармен кездесуде мен бірнеше рет айттым, айта беремін. Бірінші орында бұл біздің елбасымыздың саясаты. Саясат жастарға көп көңіл бөлуге бағытталған. Сіздер өздеріңізді дамыту арқылы біздің елімізді дамытасыздар. Елімізде талантты жастар көп болғаны әрдайым жақсы, дейді Жітіқара ауданының әкімі Абай Ибраев. Аудан әкімінің алғыс хаттарын өз елді мекенінде жастар саясатын жүзеге асырып жатқан 7 ауылдық инспекторға да табыстады. Нақтырақ айтар болса, ауыл жастарының белсенділігі осы жандардың арқасында. Осындай ақпараттармен бұл хабарымызды аяқтаймыз. Аман, саулықта жүздескенше.